Шымкент қаласында бүгінгі таңда 170-тен аса бұқаралық ақпарат құралдары жұмыс жасайды. Олардың 123-і мерзімді басылымдар, 4 телеарна, 1 радио және 47 интернет ресурстары. Соның ішінде ең шоқтығы биік, 32 жылдан бері көрермендерге төл жобаларын ұсынып, тікелей эфирлермен шұғыл ақпараттар легін таратып келе жатқан оңтүстік телеарнасы. Қарашаңырақ 1990 жылдың қарашасынан бастап, түрлі түсті форматта алғашқы хабарларын тарата бастады. Жанашыр азаматтардың үйімшілдігі арқасында Қызылорда облысының Байқоңыр қаласынан жылжымалы телестудия сатып алынды. Бұл 1990 жылдың 1-ші наурыз болатын. Содан күндемей түндемей телеарнаның қарбалас жұмысы басталды. Алғашқы бағдарламаны Қазақстанның құрметті журналисі, оңтүстік телеарнасының негізін қалаушылардың бірі Байдулла Қонысбек «Шымкенттен сөйлеп тұрмыз» деген атаумен қазақ-орыс тілдерінде хабар таратады. Алғашында аптасына 1 сағаттан 3 рет эфирге қосылып, соңында 12 сағат эфир таратуға қол жеткізеді. 1995 жылдан бастап телеарна ШТВ деген атаумен Шымкент қаласымен іргелес жатқан 6 ауданға жаңалық жеткізіп отырды. Ал 1999 жылы дербес жиілікке ие болған облыстық телеарнаның мүмкіндігі молайып, 16 сағат халықты жаңалықпен хабардар етті. Ізгілікті молайтып, жақсылықтың жаршысы бола білген арна 2002 жылы 4-ші қарашада Қазақстан теледидары мен радиосы Республикалық корпорациясы құрамына облыстық филиал болып енді. 2009 жылы телеарнаның тарихында алтын әріптермен жазылатын жемісті жыл болды. Телеарнаның қоржыны 4 камералы, жылжымалы телевизиялық спутниктік станциясымен толықты. Осы сәттен бастап телеарна ұжымы көрермен қауымға сапалы контент ұсынуға барын салды. Ал Қазақстан-Шымкент телеарнасы 2010 жылы ең ірі 14 аудан мен ауыл аймақты қамтитын және де жер серігі арқылы республикамызға көршілес жатқан Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан тағы басқа қандастарымыз эфирімізді тамашалауға қол жеткізді. Телеарна 2014 жылы 16:9 форматына қол жеткізіп, республикада үздік үштікке енді. 2017 жылы үлкен студияға Full HD форматта 4 бейнекамера орнатылып, эфир уақыты 18 сағатқа ұлғайды. 2017 жылы 29 қазанда оңтүстік атауымен өзгеріп, интернет желісінде онлайн хабар тарата бастады. Қазір жаңа медианың заманы. Ақпарат таратудың жеделдігін арттыру мақсатында 2018 жылы 3G, 4G ұялы байланыс, Wi-Fi желісі арқылы бейнені қашықтықтан беру мобилді жүйесімен толықты. Оқыс оқиғаны жедел жылдам тарату мақсатында рюкзак арқылы тікелей эфирге кез келген жерден қосылып отыруға мүмкіндік алды. Және жаңалықтар таратылатын кіші студия Full HD форматтағы 4 бейнекамерамен толықты. Сонымен қатар жаңалықтар студиясына 4:4 көлемдегі кәсіби видео қабырға қойылды. Осы жылы елімізге сандық жүйе енгізіле бастағанда біздің арна ұжымы да заман талабына сәйкес оптикалық желі арқылы сигналы жеткізе бастады. Қазіргі таңда арнамызда қызықты телерадио өнімімен сапалы аудиторияны қалыптастыру мақсатында жаңалықтар қызметі тәулігіне 6 рет эфирге шығып, Түркістан облысы мен Шымкент қаласына ең соңғы жаңалықтарын халыққа дер кезінде жеткізіп отыр. Сондай 30-ға тарта түрлі бағыттағы рейтингі жоғары бағдарламаларымыз эфирге шығады. Атап айтқанда Таң нұры, Қала уақыты, Көзқарас, Түскі уақыт, Ақ босаға, денсаулық бағдарламалар тікелей эфирде көрерменмен кері байланыс орнатып, өзекті мәселелерді қозғайды. Бұдан бөлек жеткен жетістікте жыл сана бартуда. Алдаспан патриоттық хабары республикалық әскери медиа 2018 және 2019 жылдары қатарынан үздік бағдарлама номинациясымен марапатталды. Көзқарас саяси қоғамдық бағдарламасы 2022 жылдың үздік бағдарламасы атауымен марапатқа ие болды. 2015 жылы қатарынан 3 жыл оңтүстік телеарнасы ең үздік телеарна атауына ие болып, журналистер арасындағы спорттық жарыстарда жүлделі орындардан көрініп жүр. Қазіргі таңда оңтүстік арнасы қарымды журналистерді тәрбиелейтін мектепке айналған. Бұл ұстахана республикалық, Қазспорт, Хабар 24, Евразия 1, Түркістан, Жібек жолы тағы басқа телеарналар мен сайттарда қызмет етіп жүрген журналистерді түлеткен. Бүгінде бұл ұжым 85% мемлекеттік тілде ақпарат таратады. Бізде 0,15% өзбек тілінде, 14,15% орыс тілінде бағдарламалар түсіріледі. Оңтүстік арнасының жеткен жетістігі ұшан теңіз. Шымкент қаласы мен Түркістан қаласын 100% көрерменмен қамтиды. Отау ТВ арқылы Қазақстан аумағының барлық елді мекендері біздің өнімді мәдени сазды хабарларымыз бен қоғамдық саяси бағдарламаларымызды тамашалай алады. Бүгінгі таңда 15 сағат көрерменмен қауышуға мүмкіндік бар. Қосымша Қазақ радиосына 106.4 FM жиелігіне 2 сағат қосылып, тыңдарманның құлақ құрышын қандыруға қызмет
етіп жатырмыз. Біздің ұжым әлеуметтік желіде де белсенділік танытып, YouTube каналымыз арқылы 100 000 жазылушыға жетіп, өңірлік телеарналардың көшін бастап тұр. Және басқа да әлеуметтік желілерде бағындырған белестер көп. Бір сөзбен айтқанда, оңтүстік телеарнасы өз аудиториясын қалыптастырған, іргелі ұжымға айналған команда.